Шерхан Мурдаза атындағы Халықаралық Тараз инновациялық институтында профессор оқытушылар құрамы тастаяқтан сайысқа түсті. Бильярд турнирі білім ордасының 15 жылдығына орай ұйымдастырылған екен. Оқу ғылым саласындағы ұстаздар қауымы бұл спорттық сайыста тағы бір қырынан танылды. Салауатты өмір салтын насихаттаған турнирден Ардақ Сапибулла әңгімелейді. Шерхан Мұртаза атындағы Халықаралық Тараз инновациялық институтында білім беретін 70-ке жоқ профессор оқытушыларының басын қосқан бұл тастаяқ ойыны институт құрылғанына 15 жыл толуына орай ұйымдастырылып отыр. Білімді кадр даярлауды аянбай еңбек ететін білікті оқытушылар өзара бақ сынасты. Профессор оқытушылар құрам арасында тастаяқ дейді, бильярдтан өте бір қызықты турнир өтіп жатыр. Себебі бұл турнирға біздің ұлағат ұстаздарымыз, профессор оқытушылар құрамы және қызметкерлер қатысып жатыр. Ойын өте тартысты өтуде. Бильярдты күніге ойнай бермейм, бірақ сол бүгінгі осы сайыста бағымызды сынап, осы әріптестермен бірге бір керемет жақсы ойын болып жатыр. Екі шет тіл кафедрасы ағылшын қытай тілінен мұғалімін оқытушымын. Бұл тастаяқ спорт түрі менің әуесқой спорт түрім. Яғни тастаяқ жарысы ерекше жарыс болып тұр. Біз үшін яғни көп жерде кездесе бермейді. Бақсына отырып Құдай қаласа жеңуге үміттіміз. Профессор оқытушылар арасында өткізіліп отырған ойынның мақсаты салауатты өмір салтын насихаттауға бағытталған. Жүлде қоры да аз емес. Біздің профессор оқытушылар құрамы арасында бильярдтан турнир басталып отыр. Енді 70-ке жуық біздің қызметкерлеріміз бүгінгі турнирге қатысып отыр. Енді негізгі ұйымдастырушы біздің институттың жігер спорт клубы. Негізгі енді сыйақы жүлдесі ол енді 500 мың теңге. Негізгі мақсат енді ұжымды біріктіру. Енді осы мерекенің алдында халыққа республиканың мәнін дұрыс түсіндіру. Айта кетейік, 2008 жылдан бері жұмыс деп келе жатқан институттың жеткен жетістіктері де біршама. Биыл бұл оқу ордасына 2500-ге жоқ білімгер оқуға түскен. Өнер, білім, спорт саласында да студенттер байрағымызды көкке желбіретіп жүр. Ардақ Сапибулла, Руслан Сандыбай, Айқын Ақпарат.